Сәлеметсіздер ме достар? Менің арнама қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Әсем. Және де бүгінгі санымызда сіздермен бірге балаларымызға, отбасымызға арнап өте дәмді, өте қып-қызыл, керемет, қытырлақ болып шығатын дәмді чикен әзірлейтін боламыз. Яғни айтқанда KFC, қазіргі сатып жатырған KFC-лердің ешқандай да кемшілігі жоқ. Қайта үйде піскен тағамның артықшылығы болмаса, кемшілігі бар деп айта алмаймын. Дәмі деген енді достар керемет қой. Оны пісіріп, жеп көрсеңіздер болады. Олай болса, бастаймыз. Бізге алдыменен 1 килограмм сан еті және де қанаттары керек. Қанаттарымызды екіге бөліп, шетіндегі қанатшаларын алып кесіп тастаймыз. Және де өйстіп екіге бөліп, барлығын бөліп алатын боламыз. Барлығын кесіп болдық. Ендігі маринаттаймыз. Маринатқа бізге 2 литр су керек, және де 6 сарымсақ, 2 ас қасық тұз, 2 ас қасық паприка және 2 ас қасық қара бұрыш қажет. Тұзымызды салып суымызға, одан кейін паприкамызды саламыз, қара бұрышымызды сеуіп, жаңағы 6 чесноктарымызды, яғни сарымсағымызды үкіштен өткізіп саламыз. Одан кейін бізге соевый соус қажет, 2 үлкен қасықпен. Барлығын жақсылап бұлғап, ішіне тауық еттерімізді саламыз. Оның барлығын жақсылап тұрып салып, бұлғап, тоңазытқышқа 2 сағатқа, 3 сағатқа салып қойсаңызда артық етпейді. Одан кейін 2-3 сағат тұрған тауықтарымызды суынан шығарып аламыз. Достар, біз қанаттарымызды, еттерімізді барлығын шығарып алдық. Ендігі мына бұлғау үшін бізге ұн қажет болады. Ұнымызға үстіп салып, 2-3-ден салып, жақсылап тұрып аунатып алатын боламыз. Ұнға жақсылап тұрып аунатамыз, бұлғап. Одан кейін бұлғап болған соң өсіп су құйып алып, суымызға 2-3-ден салып тауықтарымызды осындай панировочный сухарилерге салатын боламыз. Аунатып, жақсылап тұрып. Бұларды да осылай ыдысқа салып, барлығын аунатыз. Осылай суға салып, 2-3-ден қайтып шығарып аламыз. Содан кейін сухаридің үстіне салып, қайтадан ұнға құсатып, аунатып аламыз барлығын. Дәл осылай барлық тауықтарымызды істеп шығатын боламыз. Одан кейін қысып тұрған қазанымызға тауықтарымызды салып, әбден қызартып, бұлғап тұрып, 2 жағынан қызартып алатын боламыз. Бұл тауықтарымыз жоқ дегенде 15-20 минуттай бір қалыпты отта қып-қызыл қылып қуырып алатын боламыз. Және де піскен, піспеген біреуін алып, шаңшығымен түйреп көреміз. Жалпы 15-20 минуттың ішінде тауықтарымыз жақсы пісіп шығу керек. Осындай қып-қызыл болғаннан кейін барлығын сорықтырып, сүріп алатын боламыз. Одан кейін салмасын әзірлейтін боламыз. Бізге 5-6 қасық майонез керек болады. 1
ас көк қажет болады. Оны жақсылап уақтап тураймыз. Майонезіміздің үстіне салып, және де 3 сарымсағымызды үккіштен өткізіп, барлығын жақсылап тұрып араластыратын боламыз. Бұл біздің жаңағы чикендерімізге қосып жейтін соусымыз болатын болады. Және де біреулер кетчуп жақсы көреді. Сол үшін кетчуппен де қоямыз. Міне достар, біздің чикендеріміз дайын болды. Достар, көріп тұрғандарыңыздай біздер 2 салмамен жасадық. Біреуі кетчуппен және де майонез салмасымен. Чикендер өте керемет, өте жұмсақ және де қытырлақ болып шықты. Рецептін сақтап, маған лайк және комментарий қалдырыңыздар. Ал мен сіздермен келесі кездескенше қоштасамын. Сау, сәлеметте болыңыздар.